74 жыл бұрын тып-тыныш, бейғам жатқан ел дүр сілкінді. Соғыстың алғашқы күнінде қанша адамның мерт болғандығы туралы әлі күнге дейін мәлімет жоқ. Бірақ ел қорғауға жарайтын ер азаматтардың барлығы майдан даласына аттанды. Төтеннен келген қасірет бауырлас мемлекеттерді бір арнада тоғыстырды. Бір мүддеге, бір мақсатқа жұмылдырды. Соның нәтижесінде жеңіс туы желбіреді. Сегодня в 4 часа утра без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Жексенбі күнгі бұл суық хабар халықтың төбесінен жай түсір. Жаман сөзден бүкіл жұрт түрлікті, ел басына күн туды. Содан бері қанша жыл өтсе де ол зұлматтың жаңғырығы санадан өшпейді. Біз оқушымыз мектептің ортада мектеп. Сол күріш өтеп жүреді, қолымызда орақ, күрішті кесіп жүріп, соны кесіп жүріп, күріштің ішіндегі қамыстарын отап сыртқа шығаратын тұғымыз. Соны ауыл советтің председателі келіп, атпен келіп ол уақытта. Хабарлады осындай соғыс басталды деп, содан бастап, сол соғысты жаңағы газеттен неден не болып жатыр деп соңғы хабарды оқитын болдық. Махамбет ақсақалға ғана емес, бүкіл халыққа 22 маусым қаралы күн. Фашистер тәтті ұйқыны ғана бұзған жоқ, тыныш жатқан елге бүлік салды. Ана баласымен, келіншектер асыл жарымен қоштасты. 41-дің зұлматы елді есеңгіретті, ешкімді де бейжай қалдырған жоқ. Бұрын соңды қолына қару ұстамаған небәрі 17-18 жастағы боз балалар ел қорғауға аттанды. Сол уақытта сыр елінен алғашқы лекте 1884 азамат майдан даласына жіберілді. Соның 44-ті қайтыс болып, 415-і із-түзсіз жоғалды, 6-уы ауыр жарақат алды, 3-уі тұтқынға түсті. 1418 азамат бейбіт өмірдің тәтті дәмін татты. Ел мен жер үшін қасық қаны қалғанша шайқасқан, жандарын бейбіт өмір жолында пида еткен сарбаздардың арқайсы жоғары құрметке лайықты. Олар батыр, олар ер жүрек, олар патриот. 41-ден 45-ке дейін бізде қаламыз бойынша ол кісілерді қазір жоқ. Он халық қаһарманы болған Кеңес одағының ана елдің үшін 41-ші жылы мына Жаппасбай Нұрсейітов Жаппасбайымыз бар, 41-де кетіп, 44-ші жылы сол елдің үшін сол кезде берген жаңағы халық қаһарманы деген несін. Қуыршақ мемлекет жобасын жүзеге асырғысы келген фашистер төтеннен тап бергенде Кеңес әскері сәл сәтсіздікке ұшырады. Біраз әскерінен айырылды. Бірақ қазақстандықтардың жауынгерлік даңқы Мәскеу түбіндегі шайқаста шықты. Онан әрі қарай күш алған Кеңес әскері ойсыраған жоқ. 4 жыл жаумен жан аямай шайқасты. Оққа кеудесін тосып, ажалға қасқайып қарсы тұрды. Сол ерен ерліктің, батырлықтың, ер жүректіліктің нәтижесінде жеңістің туы желбіреді. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.